Қайырлы күн, дефектология мамандығының 2-ші курс студенттері. Жас ерекшелік психологиясының 15-ші дәрісін назарларыңызға ұсынамыз. Дәріс тақырыбы геронтопсихология. Жоспары қартаюдың биологиялық және әлеуметтік белгілері, қартаюдың алдын алу, тұлғалық өзгерістер және қарттық кезеңдегі дамудың негізгі міндеттері, ұзақ өмір сүру және оны анықтайтын факторлар. Адам баласының қарттық құбылысының себептерін түсіну үшін Иван Петрович Павловтың ілімінің маңызы зор. Себебі орталық жүйке жүйесі ағзаның барлық мүшелері жүйесінің қызметін реттеуші, басқарушы орталық болып табылады. Әртүрлі тәжірибелердің нәтижесінде Павлов жүйке күйзелісі, ұзақ уақыт жүйкенің шаршауы, ерте қартаюды тудыратын факторлар екенін анықтаған. 1940 жылы Нагорный қартаю жасушада ақуыз молекуласының синтезделуінің бұзылуы салдарынан болады деп болжамдаған. Қартаюдың негізгі теориялары бойынша жасушаның генетикалық аппаратының бұзылуы салдарынан болады. Қартаю кезінде гистондар мөлшері көбейеді, олардың ДНК молекуласымен байланысы қатая түседі. Ал бұл көптеген гендер мен гендер кешенінің актив күйінен активсіз күйіне көшуіне алып келеді. Бұл құбылысты Бердышев, Никитин да өз тәжірибелерінде байқаған. Кәрілік сатыда адамдардың барлық сезім мүшелерінің қызметтері төмендейді. Ағзаның қартаю кезінде тұқым қуалаушылық аппаратының құрылысында да қызметінде де өзгерістер болатыны анықталды. Мысалы, ДНК-РНК мөлшері азаяды, хроматид ақуызының физикалық химиялық қасиеттері өзгереді, гистонды ақуыздың ДНК молекуласымен байланысы қатая түседі, ал бұл көптеген гендерді активсіз күйге көшіреді. Қартаю кезінде жасушалық деңгейдегі өзгерістер ішінен цитоплазмада судың азаюын, оның иондарды тасымалдау белсенділігінің өзгеруін атауға болады. Ағзаның ескі жасушаларында бірқатар ферменттердің белсенділігі азаяды, цитоплазмада бос радикалдар жинақталады, осының салдарынан ассимиляция, диссимиляция шығындарын толық өтей алмайды. Ұзақ уақыт бойына геронтологияда мынадай пікір айтылып келген. Қартаю кезінде ағза қызметінің кері дамуы, яғни инволюциясы байқалады деді. Ұзақ өмір сүру және оны анықтайтын факторларға тоқталатын болсақ, Эриксон бойынша қарттық кезеңде адамның көңіл-күй бөлу фокусы болашақ туралы уайымдары өткен тәжірибеге ауыстырылады. Одан кейін психологиялық өткен шақ ұлғайып, нақты мерзімдік перспектива қысқарады. Осыменен психологиялық қартаю қарттық сезімнің туындауын қалыптастырады. Сондай-ақ Эриксон бұл жерде дамудың негізгі екі сызығын бөліп көрсетеді. Егер де адам өзгелер туралы уайымдап, олардың жағдайларын жасап, өзгелер үшін үлгі болған болса, онда бұл адамда өткен тәжірибесінен қалған жемістерді қайта жаңғырту туралы идеялар туындауы мүмкін. Мұндай адамдар өзінің бүкіл өмір барысында тұлғалық дамуындағы бағалау өлшеміне байланысты эго-интеграция процесі пайда болуы мүмкін дейді. Эриксонның ойынша, эго-интеграция психоәлеуметтік кризиске қарағанда қарттық кезеңге маңызды фактор болып табылады. Егер де адамның дамуы прогрессивті сипатта болатын болса, ол өзінің бүкіл даму жолына қанағаттанып, кәсіби қызмет саласымен қатар неке және жанұяда да үйлесімді қатынаста болуы мүмкін. Өзінің шеберлігінің жалғасын өзінің ұл-қыздарынан көргенде, немесе берген тәрбие білімнің нәтижесін қанағаттанатын болса, онда адам қарттық кезеңге көңілі толып, яғни өзіне жақындаған күнінде ешқандай қорқынышсыз қарсы алатын болады. Геронтопсихологиядағы маңызды мәселелерді шешуде ең алдымен психологиялық жас ерекшеліктерін дұрыс қалыптастыру болып табылады. Психологиялық жасты өлшеу, ескеру, кейде жеке тұлғаның даму спецификасын болжамдауға және түсінуге көмектеседі. Кемелдік кезеңде қарттық шақта өзін жас сезінуі жеке тұлғалық өлшемге байланысты болып келеді. Ең соңғы кезең өте маңызды болып келеді, яғни жеке тұлғаның қарқынды дамуы, өзін-өзі жетілдіруге ұмтылу, өзін-өзі толық аша білуі кез келген жас кезеңінде болуы мүмкін. Психологиялық жас хронологиялық жасқа қарағанда
ауқымырақ болып келеді. Сондықтан да оны өмірдің сапалылығы деп атайды. Адам өзін қашан туылғанын, қайда, жастық категориясына жататындығын сезінгеннен гөрі, ол қалай өмір сүретінін, өзін қалай сезінетінін, қалай қабылдайтынын сезінген маңыздырақ болып саналады. Сондықтан бұл кезеңдерде жасы ұлғайған сайын әртүрлі өзіне қызығушылық танытатын нәрселермен айналысқаны әлдеқайда тиімдірек болып табылады. Біздің эрамыздың басында өмір сүрген Сенеканың айтуынша, біздің өміріміз алтын секілді, көлемімен емес, салмағымен өлшене білсін. Оны іспен өлшейік, уақыт емес дейді. Яғни қарттық кезеңнің дамуының үш нұсқасын бөліп көрсетеді. Біріншісі өмір сүріп үлгеру, екіншісі қызмет түрлерінің, әрекет түрлерінің ауысуы, үшіншісі кемелік кезеңде өмір мазмұнын сақтай білу. Бұл психологиялық болашақтан айырылумен сипатталады. Ол жеке тұлғаның әр алуан бағытында орын алуы мүмкін. Адамның генотикалық бағыттылығын өзінің қарттық шағына дейін өмір сүріп үлгермейді. Адамның эгоистік бағыттылығында өмір сүріп үлгеру дамуға тән сипат болып табылады. Кемелдік шақтан қарттық шаққа өтудегі қызмет түрлерінің ауысуы жеке тұлғаның бағыттылығында да көрініс беруі мүмкін. Және де сонымен бірге дәрісті талқылайтын сұрақтар өте көп. Дәріс барысында толығырақ талқылаймыз. Назарларыңызға бекіту сұрақтары ұсынылады. Сұрақтарды жауабын анықтап, кері байланыс жасау ұсынылады. Және де сонымен бірге сіздерге қолданылған әдебиеттер тізімі ұсынылып отыр. Бұл әдебиеттер біздің кітапханамызда бар, университетіміздің, яғни онлайн кітапханасында да бар, алып қарап оқуларыңызға болады. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін алғыс білдіремін.